Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен! Арнамызға қош келдіңіз! Барша білсін, хабардар болсын! Видеоролик турасында толығырақ мәліметке ие болуды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписаться түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал онда біз бастадық. ҚТЖ-ға жұмысқа орналасу үшін 1,5 миллион теңге пара алған ҚТЖ жүк тасымалдауы, яғни ЖШШ Батыс филиалы жем пайдалануы локомотивтік депотация бағытындағы 3-6 жылға дейін сотталды. Ол локомотивтік депотатының кадрлар жөндеу делдал менеджері арқылы адамды тепловоз машиналардың көмекшісі лауазымына орналастыру үшін пара алған. Ал делдал 1,6 жылға бас бостандығынан айырылғаны. Пара берген адамның және оның көмекшісі 3 жылға сотталды. Сотталғандар мемлекеттік қызметке және квазимемлекеттік мемлекет секторы субъектісінде субъектілерінде қызмет атқару құқығынан өмір бойына айырылды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау-саламат болыңыз!